Келесі сөз коуч-мотиватор Каникар Клаб әйелдер клубының жетекшісі Каникар Алтынгүлге беріледі. Тақырыбы көп балалы аналарды әлеуметтендіру туралы. Сәлеметсіз бе, Қасым Жомарт Кемелұлы. Қайырлы күн, құрметті кеңес мүшелері. Мен 5 баланың анасымын. Бір баламыз Даун синдромды бала. Бұны айтып тұрған себебім, мені қазіргі қоғамда қалыптасып отырған аналар туралы, көп балалы аналар туралы пікір қатты елеңдетеді. Жалпы мен өз өмірім, өз тағдырым арқылы көп балалы болудың үлкен бақыт екенін, мен бақытты ана екенімді айтқым келеді. Біздің елімізде ешкімге қол жаймай өмір сүруге болатын жеткізгім келеді. Сондықтан 4 жылдан бері әйел бақытты болса, бала бақытты. Бала бақытты болса, ел бақытты деген тақырыпта жұмыс жасап отырмын. Осы тұжырымымды клуб арқылы таратып жүрмін. Біздің клубта әйел адамның үйде отырып, білім алуына, сол алған білім арқылы онлайн кәсіп жасауға жағдай жасалған. Біздің клубқа көбінде көп балалы аналар келеді, жалғыз басты аналар, осал топтағы аналар келеді. Міне, осы әйелдердің қауымы үшін тұлғалық даму мен рухани өсу ортасын қалыптастырып отырмын. Алғашқыда бұл кісілерді біз стресстен арылту мақсатында психологиялық тренингтерден өткіземіз. Өмірге деген құлшынысын қайта орнына келтіреміз. Содан кейін барып, өз кәсіптерін ашуға бағыт-бағдар беріп, жол сілтейміз. Бір жарым жылдың ішінде 20 мыңға жоқ әйелге қолдау көрсеткен екенбіз. Олардың ортасында қазіргі таңда өз кәсіптерін ашып, жұмыс жасап жатқандар да бар. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, көп балалы аналар ешкімге масыл болғысы келмейді. Олар өз кәсіптерін ашып, егеменді еліміздің азаматтарын тәрбиелеуді қалайды. Ол үшін мемлекет тарапынан барлық жағдайлар жасалған. Бақытты отбасы, жанұя, аналар үй тәрізді бағдарламалар облыстық қалалық орталарда іске асырылуда. Дегенмен, қоғамда аналарға рухани тәрбие беру қажеттілігі бар. Себебі, ана ұлттың ұяты. Бізге аналар мектебін қалыптастыру қажет. Жақында Тараз қаласында анаға тағзым атты рухани тәрбиелі орталығы ашылды. Осы орталық біздің мақсатты толық қамтып тұр. Сонымен бірге еліміздің 33 өңірінде отбасылық қолдау орталықтары жұмыс істейді. Аналар кеңесі міне осы орталықтардың базасында мәдениетті ана мәдениетті ұлт жобасын іске асыруды ұсынады. Жоба аясында ана тілін білмейтін аналарға ана тілін үйретуді. Елімізге танымал үлгілі аналарды қазақтың әдемі дәстүрі төркіндеу арқылы жастарға танытуды. Отбасы шайқалмау үшін, шаңырақтың шайқалмау үшін инабатты келін болуды, өнегелі ене болуды үйретуге дайынбыз. Сонымен қатар балаларды ұлттық тәрбиелеуге кеңес беруді қолдаймыз. Осы орайда барлық өңірлерге Тараздың тәжірибесін таратып, мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасын әкімдіктер тарапынан қолдау көрсетулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Алтынгүл, сөзіңіз өте мазмұнды, өте өзекті болды. Шын мәнінде көп балалы ана болу бұл бақыт. Мемлекет және бүкіл қоғам көп балалы аналарға жәрдем беру керек. Бұл жұмыс үлесімді болу қажет. Жұмысыңызды мен қолдаймын. Бұл жұмыс қоғамымызға өте қажет. Жалпы облыстарда неғұрлым осындай орталықтар көп болса, соғұрлым жақсы болады. Сондықтан сізге сәттілік тілеймін.